Біз бүгін, жаңағы көзі қабілеті нашар адам туралы әңгімені оқимыз. Ол туғаннан бері көрмейтін адам. Сол адамның сол оқиғасын оқиық. Жоқанның 9-шы тарауынан бірден 38-ге дейін оқиық. Бірге оқып, осы келі кітапты бірге талдайық. Бірінші, Иса өтіп бара жатып, туғаннан соқыр бір адамды көрді. Сонда шәкірттер Исадан, ұстаз, нанның соқыр болып туғанына өз күнәсі себеп болды ма, әлде ата-анасы ма деп сұрады Иса. Оған өзінің де ата-анасында күнәсі себеп болған жоқ, қайта оның өмірінен Құдайдың құдіреті көрінбек деп жауап берді. Сөзін астарлап жалғастырып, жарық барда мен жібергеннің тапсырған егістерін істеуіміз керек. Қараңғы түскен соң ешкім еш нәрсе істей алмайды. Осы дүние тұрған шағымда мен адамзат үшін Құдайдың нұрымын деді. Осылай дегеннен кейін ол бір жерге түкіріп, содан балшық жасап, зағиптің көзіне жақты. Сиалом тоғанына барды, жуып таста деп тапсырды. Сиалом аударғанда тіберілген кісі деген сөз. Соқыр кісі барып бетін жуды. Сонда оның көзі ашылып көретін болды. Содан адам үйіне қайта оралды. Көршілер мен оның бұрын соқыр қайыршы болып жүргенін көргендер бір-біріне, мынау осы жерде қайыр сұрап отыратын адам емес па деп сұрады. Кейбіреулер сол десе, басқалары жоқ, бұл соған ұқсас қана деді. Әлгі адам мен соны дәл өзімін деп тұрып алды. Сонда кісілер оған көзін қалай көріп кетті деп сұрады. Ол Иса есімді адам балшық жасап, көзіме жағып, Сиалом тоғанына барып жуып таста деді. Мен барып бетімді жудым, содан көретін болып шыға келдім. Ол адам қайда деп сұрады. Анау мен білмеймін деді. Содан жұрт бұрын соқыр болған адамды парышыларға алып барды. Ал Иса балшық жасап, оның көзін ашар күні діни демалыс күні болатын. Парышылар да әлгі кісіден көзінің қалай көретін болғанын сұрады. Ол көзіме балшық жақты, мен бетімді жудым да көретін болып шыға келдім деді. Сонда парышылардың кейбірі, бұл кісі Құдайдан келген емес, себебі ол соқыр емдеумен демалыс күннің тәртібін бұзды десе, басқалары күнәһар кісі осындай кереметтерді қалай ғана істей алады деді. Осылайша олар екі жақ болып бөлініп кетті. Сол кісі көзіңді ашыпты дейді, ол туралы не айтасың деп зағип, олар зағип болған кісіге тағы бір сұрақ қойды. Анау былай деп жауап берді, ол пайғамбар. Алайда яхуди діндарлар көз ашылған кісінің соқыр болып енді көретіндерін әлде сенбегендіктен оның әкешесі шақырып алды. Оларға соқыр болып туған балаларыңыз осы ма? Енді ол қалайша көретін болды деп сұрады. Әкешесі оларға бұрын баламыз екенін және соқыр болып туғанын білеміз, ал енді ол қалай көретін болды, соны білмейміз, көзін кім ашқанын да білмейміз. Өзінен сұраңыздар, бал емес қой, өз айтып берсін деді. Әкешесі яхуди басшыларына қорыққандықтан осылай деді. Өйткені олар кім Исаны құтқарушы мәсіх деп таныса, сол мәжілісхана қауымынан шығарды деп келісіп қойған болатын. Осы себептен әкешесі өзінен сұраңдар бал емес деп қой деді. Содан парышылар бұрын соқыр болған жігітті екінші рет шақырып алып, Құдай алдында шынында айт, ана күнәһар кісінің күнәһар екенін білеміз деп тергеді. Ол күнәһар ма жоқ па оны білмеймін, білетінім бірақ нәрсе, мен соқыр едім, енді көретін болдым деп жауап берді. Парышылар тағы да, ол саған не істеді, көзіңді қалай ашты деп сұрады. Мен сіздерге жаңа айттым ғой, бірақ тыңдаған жоқсыздар, неменеге тағы да естігілерің келеді? Мүмкін сіздер де соның жолын қуушы шәкірттер болғыларыңыз келетін шығар деп жауап қайырды. Сонда парышылар оны балғаттап, оның шәкірті сенсің, ал біз Мұса пайғамбардың шәкірттеріміз. Құдайдың Мұсамен сөйлескенін білеміз, ал ана кісінің қайдан келгенін білмейміз. Оның қайдан келгенін білмейтіндерің қызық екен, ол менің көзімді ашты ғой. Құдай күнәһарларға құлақ салмайды, бірақ кім оны қастерлеп еркін орындаса, Құдайдың соған құлақ салатынын білеміз. Дүние жаратылғаннан бері іштен соқыр болып туған кісінің көзін біреу ашты деген бұғанға дейін ешкім естіген емес. Құдайдан келмесе ол кісі ештеңе де істей алмас еді деп нық жауап берді. Бұрынғы зағип әлгілер бұған қарсы шығып, сенің тұла бойың түгел күнәһар болып тудың, енді бізге ақыл үйретпексің ба деп оны мәжілісхананы қуып шығып жіберді. Иса діндарлардың әлгі кісіні қуып жібергені туралы естіді. Содан ол оны тауып болған соң оған көктен келген билеушіге сенесің ба деп сұрақ қойды. Мырза, оның кім екенін айтыңызшы, мен оған сенейін. Сен оны көрдің, сенімен сөйлесіп тұрған соның өзі. Ем, сізге сенем деп әлгі адам оның аяғына жығылды. Иса, мен бұл дүниеге соқырлардың көзі ашылсын деп, көретіндер соқыр болсын деп айыру үшін келдім деді. Бұл сөзді қасында тұрған бірнеше парышылар да естіп, сонда бізде соқырмыз ба деп сұрады. Иса оларға былай деп жауап берді. Егер соқыр болсаңдар, кінәлерің болмас еді. Ал қазір сендер көзіміз көреді деп мақтандығандықтан, кінәлерің мойныңда қалады деді. Әмин. Осындай оқиға.
Бұл осы жаңағы шатырлар мейрамындағы оқиғаларды айтып тұр. Біз осы үш тарау бойынша осы оқиға шатырлар мейрамы туралы оқимыз. Олар қалай Мысырдан жаңағы шөл далада еврей халқын шығарғанын бәрін еске алып, қалай Құдай олардың арасында, от бағанасында адамдардың арасында болғанын есіне алып, шөл дала арқылы уәде етілген жерге алып барғанын бәрін естеріне салды. Иса Иерусалимға келіп, бұл мерекенің барлығы оған қатысты екенін ашық айтты. Мен нағыз көктен келген нағыз маннамын, мен тірі судың нағыз көзі менмін, мен нағыз құрбанды қозымын, бұл менмін, сырықтағы нағыз жыланмын деді. Мен әлемнің нағыз жарығымын деп өзін айтты. Және де ол өзін Яхва Құдайымын деп айтты. Мен сендерді артымнан еріп кел жатырмын деп айтты. Бұл менің артымнан жүріңіздер деді. Бұның бәріне яхудилер қалай қарады? Олардың көбісі жаңағы шөл даладағы сияқты, Құдайға сенбеген сияқты. Көбісі жаңағы көп адамдар Исаны қабылдаған жоқ, оған қатты риза болған жоқ, сенген жоқ. Сол кездегі шөл сияқты, шөл даладағы сияқты қазіргі заманда да, ол заманда да көбісі Исаға сенген жоқ. Біз сол туралы осы біз оқиғаны оқимыз. Бұл ол оқиғаны біз үш бөлімге бөлдік. Бірінші, Иса соқыр адамды қалай сауықтыруды айтамыз. Екіншісі, Исаның сауықтыруларына адамдары қалай қарағанын айтамыз. Үшіншісі, сауықтырушыларды Иса арқылы құтқарылуын айтамыз. Осы бөліктерді бір-бірлеп талдайық. Ең бірінші, Иса соқыр адамды қалай сауықтырды, сол жөнінде айтайық. Оның алдында, егер өткен жексенбіде болсаңыздар, Алексей сіздерге осындай уағыздаған, 8-ші тарау немен бітті? Фарисейлер мен Иса екеуі шытырман келіспей қалды. Яхудилар сол үшін оны өзін Яхва деп Құдайдың атымен атаған үшін оны таспен атып өлтіргіші келді. Ол жаңағы ғибадатханадан шығып, жаңағы өтіп барасқан, садақа сұрап отырған соқырдың қасынан өтеді. Мен қазір біраз бір минутқа сіздер өздеріңізді сол соқыр адамның орнына қойғандарыңызды сұраймын. Көздеріңізді жабыңыздар, елестетіп көріңіздер. Өздеріңіз ойланып көріңіздер, елестетіп көріңіздер, жаңағы соқыр адам қалай сезінгенін. Көздеріңізді ашпаңыздар, пока мен айтпағанша. Мен соқырмын. Мен осылай туылдым. Әрқашан соқыр болып туылғаным үшін ылғайда қысылатырмын. Ата-анам менің бәрі жақсы адамдар, бірақ көршілеріміз бізді айыптады әрқашанда. Ата-анамның күнәсі үшін, не болмаса менің күнәм үшін Құдай соқыр етті деді. Мен үнемі қорқынышта өстім. Кішкентай кезімде мен бөлмедегі кейбір дыбыстарды естідім, бірақ ештеме көрмедім, өйткені мен қорқатынмын. Мен көшеге шығуға да қорқаттымын, өйткені мен адасып қалам ба деп қорқаттымын. Мен басқа балалардың қуанып ойнап жүргендерін еститінмін, бірақ олар мен ешқашан да ойнай алмайтынмын. Кейде мен далаға шығатынмын, бірақ балалар маған мазақтап күлетін. Кейбір балалар маған ақырындап жақын келіп, мен ұрып, соғып қашып кететін. Мен әрқашан да қорқаттымын, жақсы жұмыс таппаймын деп. Жақсы жұмыс таппаймын, жанымды сақтай алмаймын, өз нанымды таба алмаймын, өмір бойы ата-анамның мойнында отырамын деп соның бәріне қорқатынмын. Мен бұны қаламадым. Сондықтан мен бәр қолымнан келетіні қайыр сұрауды шешім қабылдадым. Мен одан ұялдым, бірақ менің басқа малым болған жоқ. Сонымен алды уақытта мен қайыр сұрауға ең жақсы жер ғибадатханадан кіре берсе екенін білдім. Өйткені олар ғибадатханадан шыққан кезде маған жақсы қайыр садақа беретін. Көп әртүрлі раввиндар шәкірттеріме менің қасымнан өтетін. Олар сұрайтын өзіні. Олар айтатын, ата-анасының күнәсі деп айтатын. Кейбіреулер айтатын, мен құрсақ жатқанда мен күнә жасадым деп айтатын. Олардың бәрін тыңдау мен үшін өте жағымсыз болатын. Бірақ мен не істей аламын? Содан бір күні сенбіде мен ғибадатханада қайыр сұрап отырғанымда бір топ шәкірттерімен бір жас раввин қасымнан өтті. Олар тоқтап шәкірттер мұғалімнен сұрады, кім күнә жасады, неге ол мүгедек болып туылды деді. Адамның өзі ма, және адамның өзі күнә жасады ма деді. Мен бұл раввиннің жауап беретінін білдім, бірақ ол неге екенін белгісіз басқаша жауап берді.
Ол айтты, ол менің кінәларым үшін емес деді. Ата-анасының кінәсінен емес деді. Ол іштеме деп айтқан жоқ ол туралы, ол менің бұның себептері туралы іштеме айтқан жоқ. Бірақ ол маған айтты, Құдайдың істері осы кісінің өмірінде келеді деді. Бұл не екен? Ол айтты, Құдайдың істерін орындау үшін жіберілгенін айтты. Содан ол айтты, осы дүниенің нұрымын деп айтты. Бұл не ол? Нұр деген не? Жарық деген не ол? Мен оны түкті білген жоқпын. Бір кезде мен оның түкіргенін естідім. Неге екенін ұқпадым. Содан бір кезде ол менің көзіме бірдеме деп дымқылдап, бірдемені жаққанын сездім. Не үшін ұққан жоқпын. Содан ол маған айтты, ол силағамға барып деді, жуын деп айтты. Не үшін екенін ұққан жоқпын тағы да. Бірақ мен білмеймін, оның дауысынан бір керемет күшті сездім. Орнымнан тұрып кетіп, содан мен келіп қолымды суық суға малдым. Сол суды қолыма алып, бетіме сүзіп, бетіме апардым. Бетімді жудым. Бір керемет болды. Көзім шайдай ашылды. Жарықты көрдім, нұрды көрдім. Өз көздеріңізді ашып көріңіздер. Қандай сезім сездіңіздер? Ыңғайлы ма? Онша емес, иә? Онша емес болды. Елестетіп көріңіздер, бір жарты минуттың ішінде өте сондай ыңғайсыз. Ал жаңағы адам өмір бақи жарық көрген жоқ. Ол адам өмірінде бірінші рет жарық көрді. Оның жүрегі керемет сондай сезімге толды. Айналасына қарады, аяғына қарады, қолына қарады, ағаштарға қарады, күнге қарады, шөпке қарады, құстарға қарады, мына адамдарға қарады. Сол адамның ішкі жан сезімін ойлап көріңіздер, қандай сезімге түскенін. Қайда ол жүгіріп кімге келгісі келді? Осыдан кейін кімді көргісі келді? Ол әкешесіне барған жоқ, үйіне барған жоқ. Ол жаңағы ғибадатханаға қайта оралып жүгірді. Неге? Өткен ол жаңағы өзінің көзін жазған адамды көргісі келді. Ол барса ол жерде Иса жоқ, бірақ басқа адамдарда тұр екен. Ол осы ғажайыпқа қалай қарады жаңағы жүрген адамдар? Ең бірінші осы оқиғаны ең бірінші оқысаңыздар. Сіздер қалай өздеріңіз қарай едіңіздер, қалай қарайсыздар? Ойланып көрейік. Жаңағы адамдар, үш топ көршілерді көрдік, басшыларды көрдік, жаңағы жанұясын көрдік. Ең бірінші көршілердің реакциясын көрейік. 8-ші тарауда жазылған, олар, о, мына біздің көршіміз ғой деп, жаңағы біздің қайырлы садақа беріп жүрген соқыр көршіміз ба? Жоқ, оған ұқсамайды. Жоқ, жігіт айтады, мен дейді. Қалай сенің көзің ашылды дейді, оныншы. Ол айтады, Иса деген кісі маған балшық жасап, менің көзіме жағып, маған көзіме балшықтан жасап, селон несіне барып, суға көзіңіз жу деді, содан көзім жу едім, көзім ашылып кетті деді. Бұл бір өте бір қиын жол болып тұр, иә? Басқаша емдеудің мүмкіндігі жоқ беді. Мысалы, басқадай қалай емдеуге береді. Ол жай ғана айтуға болар еді. Көзіңді аш деп айтса да болар еді ғой. Сонда жерде бар ғой. Бізде келі кітапта ондай жерлер бар. Бірақ неге олай Иса осындай қиын жолды таңдады? Ол көзінен түкірді, одан балшық саздан балшық жасады, оның көзіне жақты, одан барып осы мына сияломға барып жуын деді. Соның бәрін неге етіп айтты екен? Қалай ойлайсыздар? Неге? Қандай мақсат? Өйткені оның шындығын айтқанда, бес оның мақсаты бар деп ойлаймын. Бірінші, Құдай өзі Құдай екенін көрсетті. Ол өзі мәлімдеп тұр өзінің Құдай екенін. Естеріңізде ма? Фарисейлер, парышылар жаңағы тасты алып, кінәсіз адамды өлтіргісі келеді. Жаңағы ескі өсиетті оқып көрдіңіздер ма? Кінәсіз адамдар таспен алып өлтіргісі келеді. Каин мен Авелдің оқиғасы естеріңізде, иә? Ал Иса балшықты алып, жаратылыстар кітабында жазылған, иә, бірінші тарауда. Ол бірінші тарауды оқыдық па?
ол балшық кімнің қолында болып еді? Саз балшық Құдайдың қолында болған. Құдай балшықтан біз адам жасаған, иә, жаратылыста естеріңізде болса. Сендер айтады, сендер тасты алып, Құдайды өлтіру үшін алып отырсыздар. Ал балшық өмір көрсетеді. Ол сол арқылы өзінің Құдай екенін мәлімдеп тұр. Осы арқылы. Екінші. Жохан бірінші тарауында айтылған. Сол Иса арқылы бәрі сол жаратылған дейді осы. Құдай жарат, жер жарат, адам жаратқан кезде. Иса болған кезде дейді, сол жер жаратылған кезде. Екіншісі өзінің патшалық екенін, патша екенін мәлімдеу. Сиалам Дәуіт әулетінің символы болған. Сион тауының патша сарайының астында ағып жатқан бұлақ. Сиалам деген жер деген. Бұл қайда? Ишаяда жазылған ғой. Жаңағы Дәуіттің тұқымынан шыққан патша қашан болады деп олар тосқан. Жазылған ғой, Дәуіттің тұқымынан шыққан сол арқылы құтқарылу болады, басқа патшаларға сенбеңдер деген. Тек қана Дәуіттің ұрпағы. Үшіншісі, ол өзінің мәсіқ екенін мәлімдеп тұр. Силам арқылы жіберілген деген сөз, силам деген. Төртінші, мен әкем мен жіберген дейді. Мен бұл жаңағы бұл бұлақ адамды жаңағы бұлаққа жібереді, Силам бұлағына. Төртінші де жаңағы адамға неге жібереді? Сен кім менің сөзімді орындаса, сол ешқашанда өлім көрмейді дейді. Жаңағы Исаның айтқанын тыңдасаң, сен мәңгі бақи өмір сүресің. Жаңағы бұл сөзді бәрі өміріңізде, бәрі сфераңызда қолданыңыздар. Иса не айтса, соны орындау керек. Сол сөзді бірде бір қатесіз. Жаңағы адам оны тыңдап, ол жаңағы көзі ашылып, соқырлығынан арылады. 41-ші аятта жазылған, ол демалыс күнін бұзды деп оны айыптайды. Ол үш нәрсе жасайды, ол түкірді, жаңағы балшық жасайды, оның көзіне жаңағы жексенбі күні, демалыс күні оның адамның, соқыр адамның көзіне жағады. Сол үшін парышылар оны кінәлайды, айыптайды. Иса оның көзіне бет алғанды қапқара елестетіп көріңіздер, жаңағы соқыр адамды. Оны жолда көрген адамдар не айтады деп ойлайсыздар? Бар, бар, бетіңді жу деп айтады ғой. Мен соған бар жатырмын, иә, бетімді жууға бар жатырмын деп айтады. Көрген адамдар айтады ғой, не болды, бар жуын деп. Ал сен кім, сені жазды дейді ауруынан. Мен білмеймін, сол адамды өзім іздеп жүрмін дейді. Сонда көршілер не деп айтады? Олар қуанды ма, тойлады ма, қалай ойлайсыздар? О, ал енді Құдайды мадақтайық деп айтты ма? Әкешелерің айтайық, кереметке үшінші сұрайық деп айтады деп ойлайсыздар ма? Жоқ. Олар жаңағы көршілері 13-ші аятта парышыларға апарады. Не үшін апарады? Бұл ғажайыпты қалай дұрыс әрекет ету үшін түсіндіруге апарады. Бұл керемет. Ал енді парышылардың реакциясына қарап көрейік. 15-ші аятта жазылған, бұл қалай болды деп сұрайды. Қалай ойлайсыздар? А бәрібір емес пе, қалай болса да? Адам жазылды, өмір бақи көрмейтін туғаннан соқыр адам көзі жазылды. А олар оны бір формула тапқысы келіп тұр. Бұл қалай алды, бәрі сұрап тұр. Тағы да айтады, бұл маған көзіме балшық жақты, содан бетімді жудым, содан жазылдым дейді. Бұлар айтады, парышылар айтады, ой, бұл Құдайдан емес, өйткені бұл демалысты бұзды дейді. Ескі өсиетте жазылған ба, түкірмеу керек деген, көзге балшық жақпауға болады деген сөз болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Бұл қайда болды? Ешқай жерде жазылмаған ондай пікір, ондай сөз жоқ. Ешқандай да парышылар оны өздері ойлап шығарды. Олар Құдай үшін өздері шешті. Жаңағы демалыс күні өздері шешті, не істеу керек екен.
А кейбіреулер айтты, бәр парышылар өйтіп айтқан жоқ. Сонда айтты, қалай күнәһар адамдар осындай ғажайыпқа жасайды істерді деп, өз ара жанжалдаса бастады, өз ара келіспей. Осы арқылы біз не көргіміз келді? Жанағы Иса көз туғаннан соқыр адамды емдеді. Біз ойладық, ой, керемет елдер қуанатын, ой, керемет құдайдың ғажайып істері деп. А олар өз арасымен ұрсысып жанжалдасып жатыр. Сөйтіп ұрсысып, жанағы парышылдар тағы да айтады. Сен не ойлайсың, ол жанақ сол адам туралы не деп айтасың, ол кім дейді? Ол пайғамбар деп жауап береді, жанақ соқыр бала. Неге оларға не керек ол? Оның жанағы баланың, жанағы қайыршы соқыр баланың оның пікірі оған не керек еді? Оның не керек сол? Онда он неге сұрайды оның пікірін? Жанағы... Оларға бір не керек, бір демеге жабысып, қарсы айыптау керек болып тұр. Он сегізінші аятта айтады, сен мүмкін өтірік соқыр болып жүрген шығарсың, қане сенің атаңнан шақырайық, тексерейік дейді. Ал енді отбасының қандай реакция болғанын қарайық. Жанағы елестетіп көріңіздер, жанағы жігіт әкесі шешесін көрген жоқ өмірінде. Мынау сенің әкесі шең десе, ол бірінші рет өмірінде көз ашылып көріп тұр, ешқашан да әкесі шешесін дауысын ғана естіген, түрін көрген жоқ. Міне әкесі шешесі де келеді, әкесі шешесі келіп қуанады деп ойлаймыз да. Міне келді әкесі шешесі. Олардың қуанғанын көрдік па? Жоқ, көрмедік. Оларда қысылып тұр, ұялып тұр, қорқып тұр. Бір демеден ақтап өздерінен өздер кінәлі сезініп тұр. Тіпті осы жаңағы жазылған баласы үшін ұялып тұр. Тіпті көз алдарыңыз елестетіп көріңіздерші. Сіздің балаңыз ауру, инвалид, иә? Зағип. Сол бала жазылса сізге әкімшіліктен звондап, сіздерге айтады. Ал сіздің балаңыз қалай жазылғанын маған түсіндіріңіз десе, сіз барасыз ба, жоқ па? Әрине. Сізге не маңызды болады? Жаңағы әкімшіліктің алдында жауап беру ма, әлде сіздің балаңыздың сау болғаны ма? Біз ұғымыз керек олардың неге айтқанын. Сіз кімді емдеген білесіз ба, дейді әкешесін айтады. 22-ші аятта жазылған, ол біліп тұр кім екенін. Олар айтқан жоқ, өйткен олар қорықты, өйткені кім емдеген олар біліп тұр. 22-ші аятта жазылған, Иса емдеген олар бәрін біліп тұр. Бұл өте керемет маңызды нәрсе. Жанағы ғибадатқанадан, егер де Исаға сенген адамды ғибадатқанадаға кіргізбейміз деген соң, олар одан қорқып, сол үшін білгенінде айтпай жасырып тұрды. Егер де сен білсе, сенен ештемеде сен наннан магазиннен барып нан да алмайсың, ешкім сенен сәлемдеспейді де, саған ешкім жұмыс бермейді де, жауап бермейді де. Сол үшін әке шешесі сондай мына керемет осы жазылу болса да, олар білмегенсіп тұрды. Иә, біздің ұлымыз деді, ол соқыр болған, бірақ ол қалай жазылғанын біз білмейміз. Өзіне сұраңыздар деп жауап берді. Ал жанағы парышылар тағы сұрайды. Сен Құдайдың алдында сен ант бер. Сен сол адам ол күнәһар дейді. Жанағы айтады бала. Мен оны білмеймін, ол күнәһар екенін іштеметікті білмеймін. Бірақ та мен білемін, мен соқыр болғам. Бірақ та бір сағат бұрын қазір менің көзім ашылды. Мен соны айта аламын сіздерге дейді. Мен оның күнәһар екенін айта алмаймын дейді. Саған Иса сенің көзіңді қалай ашты? Неге? Қайта-қайта неге сұрай береді соны? Содан ол айтады, сендер неге менің қайта-қайта сұрай бересіңдер? Мен сендерге бәрін түсіндіріп айттырдым ғой. Әлде сендер мен тыңдамайсыңдар? Не болмаса, сол мұқият тыңдап, оның шәкірт болғыңыз келіп тұр ма, дейді. Парышылар олардың шәкірт болғысы келді ма? Жоқ, ол сен Исаның шәкіртісің, біз Мұсаның шәкіртіміз, дейді. Бұл оны қорлап, төмен-төмендету үшін олар айтты оны.
сен Исаның шәкіртісің дейді. Біз Құдайдың Мұсамен сөйлескенін білеміз, бірақ оның қайдан келгенін білмейміз. Сіздің білмегеніңіз қызық екен. Мүмкін сіз анық нәрсені мойындағаныңыз келмейтін шығар. Құдай олар осындай істер жасаса, ол Құдайдан дейді. Құдай күнәһарларды тыңдамайды. Ал Құдай өзін құрметтейтін және оны еркін орындайтындар тыңдайды дейді. Өзіңіз емдеп көріңіз дейді. Ал жаңағы қайыршы керемет дәлелдерді айтады парышыларға. Ол өзінің керемет дәлелдерімен ешқандайдан білімі жоқ қайыршы далада отырған адам жаңағы парышыларды тығырыққа келтіреді. Бұған парышылар не деп жауап берген тыңдайық. Сен күнәһарсың. Сен бізге немене осы теологиядан дәріс оқисың ба не? Дейді, оны қуып жібереді. Бірақ та оған ешқандай да сөз айта алмай қалады оның сөзіне. Өткен оның дәлелі өте мықты болатын. Сөйтіп оларды қуып жібереді. Ол талада жалғыз келе жатыр, ана жігіт. Ол ойлаған жоқ, өзінің осы жазылғанда осындай жағдай болатын. Ол бәрі осы керемет осы өмірдің жарығын көрген кезде бәрі қуанат деп ойлады. Көршілері, бүткіл қалалар, басшылар бәрі қуанат деп ойлады. Бірақ ешкімде қуанған жоқ. Тіпті оған ренжіген шығар. Біраз емес тіпті ойлаған шығар, жылаған шығар. Көңілі түсіп кетті. Бұл қалай сонша? Мен соншама осы ойладым, адамдар қуанат деп. А оның орнында адамдар мені қорлап, мазақтап, кінәләп, тіпті менің әкешем де қуанған жоқ. Сөйтіп ол көшеде келе жатады. Ол өзі қатты көңілге жақсы емес. Тағы да оны Иса тауып алады. Ал енді осы үшінші тобына, үшінші тарауға, үшінші бөлігіне қарайық осы. Сауықтырушылардың Иса арқылы құтқарылуын. Иса бұл адамды жалғыз еңсесі түсіп көңілі қалғанын көреді. Иса оған не үшін келді? Ол оны емдеді емес па? Ең бастысы денсаулығы емес па? Сіздерді тос айтқан кезде не айтады? Ең бірінші саған денсаулық деп айтамыз, иә? Өйткені адам бірінші орында, денсаулық бірінші орында. Ал бұл адам оған келіспейді. Онда денсаулық бар. Ол бірақ оған бәрібір жаман. Көңілге жаман. Егер де ең бірінші денсаулық болса, керек болса, Иса екінші рет келмеседі. Ал Иса неге екінші рет жаңағы емдеген адамға келді? Қалай ойлайсыздар? Оқып көрейік. Ол тағы да сұрақ қояды. Ең маңызды сұрақ қояды. Тіпті физикалық денсаулықтан да артық. Сен маған Исаға Құдайдың ұлына сенесің ба? Құдайдың ұлына сенесің ба дейді. Әрине сенемін, бірақ мен білмеймін кім екенін дейді. Сен оны көріп тұрсың дейді. Ол қазір дәл қазір сенімен сөйлесіп тұр дейді. Сонда не айтады ол? Ол сол жаңағы шешім қабылдайтын уақытта ол жаңағы жігіт не айтады? Я Рабым, я Құдайым, жаратушым, сенемін дейді. Осы жаңағы жігіттің Құдайдың құтқарушысы екенін, бізді жаратушы екенін ол ең басында келген жоқ. Ең басында ол басында кім деп айтады? Адам деп айтады. Бір адам Иса деген адам емдеді дейді. Сөйтіп парышылармен сөйлескен кезде ол кім деп ойлайсың деген кезде ол айтады. Пайғамбар деп айтады. Пайғамбар. Одан кейін ол айтады, бұл Құдайдан келген адам деп айтады. Одан кейінгі сөзі. Ал енді ақырғы ол оны ол өзінің жаратушысын Құдайым деп таниды. Ол осы етаптарды біз бәріміз өтеміз. Ең бірінші оны адам дейміз, одан кейін оны пайғамбар дейміз, одан кейін ол Құдайдан келген дейміз, одан кейін барып қана оны өзіміздің құтқарушымыз, жаратушымыз екенін ұғамыз. Сол қай этапта тұрғаныңызды өздеріңіз ойланып көріңіздер. Сонымен бітеді, қалай бітеді? Бұл жаңағы адам емес, бәр адамдардың бәрі соқыр екенін айтады. Парышылар, көршілер, тіпті ата-аналары бәрі соқыр. Өйткені
ол күнәһар, содан кейін ол соқыр болып туылған дейді. Бірақ біз бәріміз рухани соқырмыз. Бұл біз үшін нені білдіріп тұр? Ең бірінші, біз ұғымыз керек. Сіздер кімдерде көз көру қабілеті қалай деген кезде, біз бәріміз соқыр болып туылғанбыз, рухани соқырмыз. Соқырлық болып туғанбыз. Екінші қорынтықтарда, төртінші тарауда үйде оқып көріңіздер, біз бәріміз көзіміз соқыр болған, ешқашанда Құдайдың нұрын көрген жоқпыз деп айтады рухани. Ешқандай рухани дүниені сол қалпында көрмейміз біз. Естеріңізде ме, ескі өсиетте ана Иерусалимді жаулар қорғаған кезде бәрі ойлады, біз өлдік, міне қырылдық, не істейміз деп. Сол кезде пайғамбар айтады, көзін ашшы мына адамдардың, олар рухани көзін ашшы деген кезде, сол кезде олар көреді, ана періштелер қоршап тұрған, қаруланған періштелерді қоршап тұрған көреді, көздер ашылған кезде. Біз рухани өмірді біздің көзіміз көрмейміз, Құдайсыз біз оны түгін білмейміз, біз соқырмыз. Бұдан басқа біз бәріміз күнәһар екеніміз. Апостол Павел айтқан ғой, бәр адам күнәһар, Құдайдың бізде жоқ дейді несі. Біз бәрлік адамдар солай, 8 миллиард адам болса, бәрі туралы айтуға болады, бәрі күнәһар Исадан басқа. Бір кім Иса туралы ғана біз айта алмаймыз ол. Ал парышылар оны Исаны күнәһар екенін оған жапқысы келді. Біздің көршіміз, басшыларымыз бәрі күнәһар. Амин ба? Қалай ойлайсыздар? Амин. Амин. Ешкімде амин деп айтқысы келмейді. Сіздер дестеріңізде ме? Өткен аптада сіздер күнә жасадыңыздар ма? Қалай ойлайсыздар? Алдадыңыздар ма біреуді? Бір аш көздігі жасадыңыз ба? Эгоизм болды ма? Мақтандыңыз ба? Біреумен ұрсыстыңыз ба? Ақшаны жақсы көрдіңіз ба? Бұл жетіп жатыр. Осы күнәлер дегер талдай берсе, егер сен менде күнә жоқ деп ойласа, сен өзіңді өзің алдайсың. Сен өзіңді ғана емес, бәрі Құдайды да бәрін алдайсың. Егер сенде күнә жоқ десе, біздің күнәмізде арқашанда оның арты бар. Біздің күнәміздің арты бізге, күнәміздің арты арқашанда бізге өзінің арты проблемасы болады. Ал бұл біреудің күнәсі арқылы сендер қиналып отырған жоқсыңдар, бәрліктердің көздері ашылсын дейді. Сол Исаны көрсе, оның өзінің күнәһар екенін сезсе, сонда ғана сіздер дұрыс өмір сүресіздер дейді. Бізге Иса көзімізді ашқаны керек, рухани көзімізді. Осы жаңа Құдайдың құдіреті біздің өмірімізде болсын десек. Дәуіттің әрқайсымыз Құдайдан жіберген Дәуіттің ұрпағы Исаның құдіретін танып, оған мойынсынып, оның ағындағы тірі сумен жуылуымыз керек. Сол үшін біз тәубеге келуіміз керек. Бірінші Жоханда жазылған Құдай нұр, оның ішінде ешқандай да түнек жоқ дейді. Егер де Құдаймен байланыстамыз десе, түнекте жүрсек, өтірікші боламыз. Әр өміріміз шындыққа сай болмай тұрады. Егер Құдайға ұқсап нұрда тұрсақ, онда өзара байланыста боламыз. Және де егер саған Иса саған көзіңді ашып тұрса, сен оны қабылдамасаң, Құдайдың нұрын, одан не пайда бар? Сен өйткені ол жарықты сен қоспайсың. Сен Исаның атымен тек қана жаңа өміріңе нұрды қос, сенің өміріңе нұр сияқты бол. Мен кейбір сенушілерге қараймын, олар сондай қараңғылықта тұрады. Кейбір адамдарға өздері сондай комфортта жүреді. Сол адамдардың бәрін көріп тұрым, бірақ мен сол өзімді өз өмірімен жүре берейінші деп кейбір адамдар істейді. Неге сонда саған онды ішем, көз көру қабілетін берді? Егер сен Құдайдың нұрымен пайдаланбасаң, сол үшін бізге тәубеге келу керек. Егер де Құдайда байланыста нұрда тұрсақ, онда өздер айланыста боламыз. Және рухани ұлы Исаның төгілген қаны біздің барлық күнәларымызды тазартады дейді. Және де 6-шы аятында жазылған
біздің айланып қоршаған ортамыздағы адамдарды қарап көрейік. Сіздер болды ғой, Иса сіздің өміріңізде сізді жазды, аурулардан жазды. Сіз соның бәрін қасыңыздағы адамдарға айтасыз. Тіпті жүректері одан да қатыгезденіп кетеді сізді, тіпті сізді кінәлай бастайды. Ой, мынау Исаға сенеді деп. Сондай адамдар да бар. Оны білесіздер. Біз біріншіде, екіншіде емес біз оғып. Көршілері, бастығы, жанұясы бәрі айыптай бастайды Исаға сенген үшін. Неге? Өйткені ол айтады, Иса олар бәрі соқыр дейді, олар қорқады дейді. Көршілер, әке-шешелер, бастықтар бәрі қорқады. Жаңағы адамдардан, өздеріңіз құдайды сенбейтін адамдардан ешқашанда бір сол сіздің істеріңізге қуанады деп қатты күтпеңіздер. Егер де сен Исаның шәкірті болсаң, ол парышылар, ой, біз Исаның шәкірті болғанға олар қатты ялды. Ал сіз бен біз Исаның шәкіртіміз. Исаға мойын сұн. Бұл өте ұят емес. Исаға мойын сұнған ұят емес. Біз бүгін міне Құдайдың алдында мойын сұндық, мадақтадық, қатыстық, е? Мадақтауға. Мүмкін қатысты біреу, мадақтауға біреу қатысқан жоқ, біреулер әңгім айтып жатты астында. Қалай ойлайсыздар, мадақтау ұнады ма, кейбір адамдар ұнаған жоқ, біреулер ұнады, екінші өлең ұнаған жоқ. Бізге бұны бірдеме істеуіміз керек. Біз өлең айтқан кезде не істеуіміз керек? Не істейміз? Біз өзімізді өзіміз бір кереметті ойнатып тұрмыз ба? Біз Құдайға мадақтаған кезде қандай жағдайда тұрмыз керек? Кімге ұнау керек ол? Ол осы жағдай. Исаған ұнау керек біздің осы жүрегіміз. Саған ұнады ма, ұнамады ма, ол не керек? Ол Құдайдың алдындағы табыну. Біз Исаның атын мадақтаймыз, Исаны көтереміз. Сол адамдарға ұнау керек. Қандай мен жүрекпен, қандай оймен біз тұрдым. Мен не болмаса астында кісілермен әңгімелестім ба? Менің әңгімелесу кісілермен жүргенім өте бір маңызды ма? Мынау мадақтаудан, Құдайдың алдында табынудан. Қалай ойлайсыздар, бұл өте маңызды нәрселер. Егер де немқұрай қарасақ, онда қандай бізде болады? Құдайды сыйлау. Ойланып көріңіздер. Мүмкін сіздерге тәубеге келіп, Құдайдың алдында күнәларыңызды мойындаңыздар. Жаңағы мадақтау кезінде қандай тұрғанымызды бәрін ойлап, Құдайдың алдында мойынсыңыздар. Ал егер менің көзім ашық болған кезде, мен жарықта өмір сүрім керек. Онда сұраңыздар, егер көздеріңіз жабық болса, көздеріңізді ашық болсын. Егер ашық болса, жаңа Құдайдың жарығын өмірлеріңізге қосыңыздар. Иса бізді әрқашанда іздейтін, ұмытпаңыздар. Сізге жаман болған кезде, настроенияларыңыз болмаған кезде, көңіл күйлеріңіз нашар болған кезде, міне бітті мен сол кезде, бітті мен құрыдым деген кезде, Иса сізді іздейді. Бастықтарыңызбен әрқашанда жанжал, жанұяларыңыз, көршілеріңіз бәрі сізді түсінбеген кезде, Иса сіздің қасыңызда әрқашанда. Оны біз қайдан білеміз? Осы мына сөзден оқыдық. Иса келеді сол адамға. Неге келеді Иса? Иса сұраған жоқ, сен қалай? Қалай сезініп тұрсың, сенің көңілгейін қалай деп сұраған жоқ. Иса оған қандай сұрақ қойды? Не деген сұрақ қойды? Осы сұрақ арқылы сен қалай өмір сүру керек туралы айтып сұрақ қойды жаңағы қайыршы соқыр балаға. Сенде жалғыздық, көңіл күйің жоқ, ашуза жаман болып тұрған кезде Иса саған бір ғана сұрақ қойды. Сенесің ба сен Құдайдың ұлына деді. Естеріңізде ме? Сен оған қалай жауап бересің, соған байланысты сенің ары қарай өмірің болады. Сенесің ба сен Құдайдың ұлына? Бұл өте ауыр күнде. Қандай жағдай болса да, қандай қиыншылық проблемалар болса да, Иса саған айтады. Сен сенесің ба Құдайдың ұлына? Бұндағы мақсат не деп айтып тұр?
Бұл ізгі хабарды әр бір адам шешім қабылдау үшін. Және де Исаның Мәсіх Құдайдың ұлы екенін сену, және сену арқылы оның есімімен өмір сүру арқылы. Бұл әр бір адамның таңдауы осы таңда. Ал енді дұға оқиық. Рахмет, Иса, жаратушым, Құдайым, бүгінгі күніңе рахмет. Сен осы бізді жинап алғаныңа сенің атыңмен осы жерге. Біз сенің қауымбыз, сен бізді ақтадың, сен қалыңдығымыз біз сенің. Рахмет саған осы жерге келе алатынымызға, саған табынуымызға, дұға оқитынымызға, тәубеге келуге мүмкіндік бергеніңе. Бүткіл дұғамызды, бүткіл жүрегіміздегі сезімімізді, бәрін, мақсатымызды, қолымыздың түсіп кеткен бәрі, қиын жағдайымызды бәрін саған береміз. Өзіміздің ағайындарымызбен араласуға, осы мынанан үзім рәсімін өтуге. Рахмет саған осы өзің сөзің арқылы біз тола аламыз, сенің мадақтау арқылы тола аламыз. Осы рахмет саған сенің рахымшылығыңа, сенің осы берген мәңгілік өміріңе рахмет саған. Сенің осы біздің өмірімізде бар болғаныңа рахмет. Сен біздің нұрымызсың. Сен осы оттан жаратылған бағана сияқтысың осы жер бетінде. Біздің көзіміз ашық болсын әрқашанда. Көзімізді аша көр Құдайым. Дәл қазір. Осы кейбір адамдардың көздері сенің нұрымды көрмесе көзін аша көр олардың. Жаңағы ауру адамдар болса оны жаза көр, сен ана соқыр қайыршы баланы емдегендей біздің көзімізге балшық жағып, саз жағып көзімізді аша көр, біздің көзімізді ашыла көрсін. Біз сенің нұрымды көретіндей болайық. Сен осы нұрымды бізге осы өміріміз аяғына дейін жібере көр. Кейбір адамдар егер физикалық емдеу керек болса, соларды дәл қазір өзіңнің киелі рухы қоны бол адамды емдесін. Оның көз көру қабілеті нашар болса, көз көру қабілетін жөндете көр. Өзіңнің толық сауықтыруың болсын сол адамның. Басқа аурулар болса, сол адамның барлық дұғасын оқи көр. Оның қандай жағдайларда, қиын қыстау жағдайларда жүрсе, көмектесе көр, қолдай көр, қоршай көр. Сенің тірі суың болсын сол адамдардың. Дәл қазір оның қасында бола көр, өзің сауықтыра көр. Сенің өзіңнің рахымшылығың болсын біздің өмірімізде. Осы бұлақтың суындай ағылсын бізге. Тек қана физикалық сауықтыру емес, басқа да рухани көзімізді аша көр. Екінші рет сен әлгі адамға келдің, қайыршы соқыр жігітке. Мен сол осы залда отырған адамдарға дұға оқимын. Сен Құдайдың ұлы екеніне сенесің ба деп соған дұға оқимын. Әрбір жүрек сенің арқылы толып тола берсін жүректері. Көзімізді аша көр, сенің нұрыңда өмір сүрейік. Біздің сеніміз өте мықты болсын. Біз осы әрқашанда жүрегіміз әрқашанда тәубеге толы болсын. Сенің артынан еретін болайық. Біздің көршілеріміз бізді қолдамаса, біздің басшыларымыз қолдамаса, біздің жанұяларымыз бізді қолдамаса да сенің артынан жүруге мүмкіншілік бере көр. Саған табынайық әрқашанда. Осы Иордан өзен арқылы өткенше, осы мына өзің жер үйіңе жеткізгенше бізді күш бере көр, сенім бере көр.